Қош келдіңіздер біздің хайуанаттар паркіне. Өте жақсы таңдау деп ойлаймын. Мынау Арыстан. Біздің хайуанаттар паркінің директоры. Танысып қойыңыздар, өте құдіретті адам. Иә. Жүріңіздер, жүріңіздер. Шығар өзі. Иә. Айбатты да, әсерлі, ақылды кісі. Супер! Excuse me, mister. Жүріңіздер мына жерге. Иә. Өте тамаша жер. Міне қараңыздар, мынау біздің директордың орынбасары. Мына хайуанаттар паркінің директорының орынбасары. Өте тамаша кісі. Мінезі де жақсы, бірақ ашуландыруға болмайды бұны. Неге? Өте жаман, қатыгез болып кетеді ашуланса. Жүріңіздер. Көрініп тұр өзі, шашы ағарып кетіп бейшара. Үлкен кісі ғой, иә? Сәлеметсіз. Кешіріңіз. Құрметті жолдастар, бүгінгі саябағымыз мынау біздің бухгалтер. Қазақша айтқанда шаталат. Шаталат па? Иә. Бір сөзбен айтқанда қасқыр. Қасқыр ғой? Қасқыр, иә. Шынымен қасқыр. Бірақ аздап иттігі де бар. Не істеп қойды иттігілі? Өткенде? Иә. Өткен айдың айлығын, жалақымды да бермей қойды жартысын. Мен аяғымнан таусылып жүріп, жұмыс істеп жүрмін, ал маған бермей қойды жартысын. Ит екенсің, ит. Түрін өзі айтып тұр ғой, ит. Иә. Жүріңіздер былай қарай. Ал мынау кім болады? Бұл біздің күзетші. Сәлеметсіз бе? Былайша айтқанда дикобраз.